Ата деген пәнделер ақыретті болмас деген ардақты ағайын. Кереметтей сәйгүліктердің егесі, осы тоғыз жолдың торабы, Арыс қаласының, Арыстың тумасы, кәсіпкер, іскер азамат Жиенбет Әлішер мырзаның Фатих есімді атыменен Аруын Орта Азияға келді. Жақып қажы өкіліміздің баласы Ғалымжан Шабандоз. Тоғыз жолдың торабы, Арыстан, Арыс қаласынан келіп отқан Мега Агат компаниясының президенті, Мега Агат компаниясының президенті, Жиенбет атаның ұрпағы Алишер мырзаның, Алишер мырзаның Ат жазып Жомарт. Хадият, Хади, Хади атты тұлпарымен Жиенбет атаның ұрпағы Алишер мырзаның, бүгінгі тойға су жаңа автокөлік әкеліп сыйға тартып отқан Жиенбет Алишер мырзаның, Жиенбет Алишер мырзаның Хади атты тұлпарымен. Ер азамат, кереметтей сәйгүліктердің егесі, тоғыз жолдың торабы, Арыс қаласы, Арыстан келген Жиенбет Әлішер мырзаның Фатих 700 есімді тұлпарыменен, Алла қаласа, күні ертең дүбірлі көкпар беріп, елдің батасын алатын Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан Мырзабаев шабандоз тастады, ағайын. Ғалымжан!